Абоненттік номер бос емес. Абонент жауабын күтіңіз. Немесе тезірек хабарласыңыз. Абонентке занят. Пожалуйста, дождитесь ответа или перезвоните в The call person not reached. Please try again or call later. Құрметті көрермендер, байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуының аяқталуына бір апта ғана уақыт қалды. Бүгінгі хабарымызда көпшіліктің назарына ұсынылған 11 бағдарламаға шолу жасап, жобаның мақсат мұратын айқындап, көрерменге не бергені жайында баяндайтын боламыз. Сондай-ақ, түсірілім барысындағы қызықты сәттерді еске түсіреміз. Ал келесі бағдарламада жеңімпаз команданы анықтап, байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуын қорытындылаймыз. Байланыс аясынан тыс жерде, тыс жерде, тыс жерде. Please try again or call later. Естеріңізде болса, жобамыздың ең алғашқы санында қалада өскен бір топ өнерлі жасты халқымыздың салт дәстүрімен, әдет ғұрпымен таныстырып, ауыл тіршілігіне бейімдеу үшін Алматы облысы Жамбыл ауданы Қызыл Әскер ауылының маңындағы қазақы ауылға қоныстандырған болатынбыз. Қалай, аман есен жеттіңдер ма? Шаршамай, бәрі жақсы ма? Ал не дейді? Қалай? Көңіл күй керемет. Қымыз қайда? Бәрі болады, Бәрі болады, уайымдамаңыздар, бәрі болады. Біреудің қорасын тазаламаймыз әйтеуір. О жағына уайымдамаңдар, ешкімнің қорасын тазаламайсыңдар, шынайы адал бәсекемен сайысқа түсесіңдер. Бір қызық сұрақ болып тұр да, менде бір жуынатын жер бар ма мына жақ? Дұрыс сұрақ қой. Я, орынды сұрақ. Жоқ, ана тұрған ба? Жел ұрса ұшып кетеді ғой. Дәл өзі үстінде бөшкелері тұр ғой, соған су толтырасыз да. Бірінші тапсырма, өздеріңіз тұратын киіз үйді тігу. Босағадан бастаңдар. Мына босағаның оң жағынан басталады да, айналып өтіп, сол жағына бірақ жетеміз. Сол жерде есікті қоямыз. Көксіп атқан жоқпын. Жобамыздың шарты бойынша қыз-жігіттер өздері тұратын киіз үйді тігіп, шығармашылық топқа ұялы телефондарын табыстап, байланыс аясынан тыс жерде өмір сүру керек болған еді. Ал қазір жоба қатысушыларын тағы бір еске түсіріп өтейік. Please try again or call later. Қабдол Тілеков, Батыс Қазақстан облысынан келген асаба жігіт. Беташарды түрлі хит әндерге салып, көне дәстүрдің жаңа формасын тапқан. Бүгінде әлеуметтік желіде белсенді блогерлердің бірі және ел арасында үздік беташарист атымен танымал. Аяна Габдулина, радио және теле жүргізуші. Бағдарламалау мамандығы бойынша колледж бітіріп, жоғарғы оқу орнына журналистика мамандығына түседі. Шығыс жекпе-жегіне деген қызығушылығы ерекше Аяна самбодан спорт шебері және дзюдодан спорт шеберлігіне үміткер. Илай Диагилев, дизайнер, бренд амбассадор, Шанхай қаласында модель ретінде белгілі қазақ, Ресей дизайнерлермен жұмыс жасаған. Халықаралық сайыстарға қатысып, әйгілі Harper's Bazaar винтаж журналдарына шыққан. Қазір қазақ және Ресей әртістеріне түрлі киім үлгісін ұсынып, жеке модель агенттігі және фотостудия бизнестерін жүргізіп жүр. Салтанат Құдайбергенова, Алматы қаласының тумасы, тәуелсіздіктің төл құрдасы. Әйгілі отбасылық дуэт Қанат пен Айткүл Құдайбергеновтердің ерке қызы Салтанат өнерден де құр алақан емес. Жас әнші, актриса қолы қалт етсе, би билеп, тик-ток түсіреді. Гүлмира Ізбасқанова, анасымен ән айтып, би билеп, әлеуметтік желінің сәніне айналған ару. Шырайлы Шымкентте туып, Алматыда оқыған әнші Нағима Есқалиеваның шәкірті. Көпке белгілі Қазақстан дауысы, Қытайда өткен талант шоу конкурстарының финалисі. Сергей Семыкин, Тараз қаласының тумасы.
Отандық телехикаяларда өзін актер ретінде көрсетіп жүрген орыс ұлтының өкілі қазақ тілінде еркін сөйлейді. Бос уақытында карате, үлкен теннис, шахматпен шұғылданатын Сергей қазір дыбыс жазу студиясында жұмыс жасайды. Жанбота Қойылыбаева, балерина, фотомодель, тал шыбықтай майысқан бейші ару Селезнев атындағы балет училищесін тәмамдап, Болат Аюханов атындағы балет театрында билеген. Шамамен 15 шақты елде болған өнерлі қыз гастрольдік сапарларға жиі шығады. Бұл жобаға қазақ тілін үйрену үшін келгенін жасырмады. Диана Исмаил, әнші, композитор, әндерін қазақ эстрадасының танымал жұлдыздары орындап жүр. Өнерге бейімдігі бала кезінен байқалған бойжеткен, мектеп қабырғасында музыка мектебіне барып, фортепианода ойнауды үйренеді. Эстрадалық вокал мамандығын бітірген Диана аз уақытта хит болған «Қайда», «Мың бір күн», «Уәде қайда» әндерімен қалың көпшілікке танымал. Марселен Камате, Алатаудың баурайында туып Таразда өскен Африка ұлтының өкілі. Кәсіби футболист, актер, шоумен. Өнерге қызығушылығын көңілді тапқырлар клубынан бастаған қара торы жігіт бірінші ұлттық КТК лигасының чемпионы болған. Қазақ тілінде еркін сөйлейтін Марселен мерекелік кештер жүргізіп, телехикаяларға түсіп жүр. Ерзат Рамазанов, әнші, актер, Алашұлы тобының солисі. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданында төл теңге қолданысқа енген жылы дүниеге келген. Мектеп қабырғасында сахнадан түспеген Ерзат, оқу бітірген соң Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының театр өнері факультетіне түседі. Әншілігімен қатар бишілігі де бар өнерлі жігіт, отандық телехикаяларда кәсіби актер ретінде бой көрсетіп жүр. Аягөз Оразғалиева 1996 жылы дүние есігін ашқан. Айбынды Атырау қаласының перзенті. Отбасындағы тұңғыш бала, тұңғыш немере. Мектепті алтын белгіге бітіріп, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетіне химия мамандығына оқуға түседі. Жоғарғы оқу орнында көңілді тапқырлар клубында ойнап, өнерге деген қызығушылығы арта түседі. Қазіргі таңда химия пәнінен сабақ беріп, бос уақытында модель, актрисалықпен айналысады. Жеңіс Мақашев, хореограф, Кавказ биінің ұстазы, 2 баланың әкесі. Бүгінгі таңда актерлық шеберлік сабақтарын алып жүр. Ағылшын, орыс тілдерін еркін меңгерген. Алайда осы бағдарламаға қазақ тілін үйрену үшін қатыспақшы. Please try again or call later. Жоба барысында байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуының қатысушылары заманауи салулы төсек салқын үйде емес, ақылым заманнан бергі көшпенді қазақтың тұрмыс тіршілігін сезіну үшін, далада өмір сүрудің қандай екенін білу үшін киіз үйде тұрды. Оны өздері тігіп үйренді. Ас әзірлейтін жер ошақты қолдарымен қалап, самаурынға шай қайнатты. Атқа мініп, садақ атып, ежелгі ата-бабаларымыздың кейпіне еніп көрді. Қазақы ауылға ат басын бұрған қонақтарға шама шарқы жеткенше қонақ жайлық танытты. Амансыңдар балалар. Ой, балалар. Қалдарың қалай жандарым? Қалдарың жақсы ма? Сәлеметсіздер ме? Мынау ауылдың дәмі, ауыз тиіңдер шырақтарым. Не жеп жатыр сендер деп? Бірге шығыңыздар, төрлетіңіздер. Бауырсақ берді. Hoş келдіңіздер, төрлетіңіздер. Аман есенсіңдер балалар. Аман есенбіз, кіріңіздер. Енді қалада қайталана беретін тіршілік, бәрі адам көп, машина көп, миың ашып кетеді. Мына жаққа келіп өзімізде демалып қалдық кәдімгі. Машинадан түскен кезде уже Ауасы бөлек, иә? Ауасы бөлек. Тыныштықтайсың. Иісі бөлек. Ауасы бөлек. Бір ән айтайық.
Айт дегенде өлеңді аңырмаймын ай, көлден ұшқан аққудай мамырлаймын ай. Қайда жүрсем жақсының жанындамын ай, іздеген мен жаманға табылмаймын ай. Күміс құмнан ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңмен ашып жұмған ай. Жекжаттарым ай, жекжаттарым ай, жекжат болып аулыңа кеп жатқаным ай. Әлбетте, дала қазағына тән жұмыстарды жасау қаланың ақсаусақ жастарына оңайға соққан жоқ. Әсіресе таңмен таласа тұрып, далада салқын сумен жуынып шайыну олар үшін зор сынақ болды. Мы вот так будем вещи стирать теперь? Ну да. Ты что, серьезно? Серьезно? А сен немен стирать етсіз? Нет, я думала, мы там в город будем отправлять. Что? Жоба барысында қиындыққа шыдамай, кетіп қалғысы келгендер де үйін сағынып жылағандар да табылды. Там так сильно, я не знаю, аллергия еще вообще больше становится. Прям горло чешется из-за травы. Ну, у меня же мама сезонная аллергия, и вот возле нас трава, там животные, там шерсть вокруг нас, мы еще в юрте. А у меня аллергия на это. Прям горло чешется сильно. Не знаю. Ну ладно, ничего, вот снимаю. Расстроилась просто. Нет. Просто тяжело, устала. Устала, говорю. Sağındım seni mam. Ben de sağındım canım. Aman bol. Я не хочу, чтобы снимали. Я реально соскучился по маме просто. Қыздар, сыртқа шығатын болсақ бірге шығайықшы, өтініш, мен қараңғыдан қорқам. Шын айтамын. Менде андай ой, қалай дейді? Фобия. Мені оят шығатын кезде. Да? Я мен де қорқам себебі. Ben öyle тұрмын да, қалай ұйықтаймыз. Ұйықтай алмаймын шығар. Почти ұйықтайсың. Глаза закрываешь. И это... Жақсы, киіз үйде ұйықтаған жақсы, азанда өте керемет тұрасың бар. Дегенмен бастапқыда киіз үйде тұруды қиынсынған жастар жоба соңында даланың таза ауасын, киіз үйді ұнатып қалып, кейін сағынатындарын айтып, онымен қимай қоштасты. Жобаның басты ерекшелігі де осы еді. Қуанышпен қимастық қандай бірге болып тұр да менде. Қатты қимай тұрмын, ана жерден кеткім келіп тұрған жоқ. Мына қазақ үй, енді қалаға барғанда қайтадан тас үйдің ішіне кіреміз да. Қазір киіз өзіміз салған үйдің ішінде әдемі көрпе төсектеріміз бар, сандығымыз, көрпешелеріміз бар. Керемет демаласың да, енді тас үйге барған кезде біраз үйрену керек болады 2-3 күн. Please try again or call later. Жоба барысында байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуының қатысушылары Заман достар және Төңкер командасы болып 2 топқа бөлінді. Оларға өздері бұрын жасап көрмеген ерекше тапсырмалар берілді. Жігіттер жағы атты қалап, қой сойып, кірпіш құйды. Қыздар жағы бауырсақ пісіріп, шек қарын тазалап, еттің қамырын жайды. Экстремально просто. Я чуть-чуть волнуюсь. Тәте, дәрілдеп жатырмын мен қорқыныштан. Ет мүшелеп, қонаққа табақ тартуды үйренді. Кезектесіп бие сауып, саумалдың дәмін алғаш рет татып көрді. Асарлатып, үй салып жатқан кісіге қолғабыс етті, шөп жинады. Болашақта бір-бір үйдің келіні атанатын қыздар қауымы бесікке бала бөлеуді үйренді. Бір сөзбен айтқанда ауылдың күнделікті күйбең тіршілігінің дәмін татты.
Жоба барысында бұл жұмыстар қолынан келмей, жылап ата-анасына өкпе айтқандар да болды. Я қиын. Сол тым білмей жатырмын, аяқта үлгере алмай жатырмын ештеңеге. Жандым. Я. Мен тым істемеген менде. Даже ыдысты жудыртпадың, мен даже пол жудыртпайтын едім, ой, мам. Бәрі нормально, ойын. Жылама. Күшті шықты қамырың. Жеп көрдік, әдемі бәрі, дәмді. Просто было қатты шашайын, сколько им этот... Много информации, Нормально, это нормально, это нормально. Білмеген желание болып жатырмын. Әрбір берілген тапсырма ұлттық салт санадан ажырап қалған қала жастары үшін таңсық дүние боп көрінді. Бір сөзбен айтқанда қазіргі қоғамда ұмытылып бара жатқан дүниелерді жасау бұлар үшін өмір мектебі болды десе де болғандай. Еще не могу понять, как она соединяется, в плане того, что она должна сесть, какие-то у нее пазы есть свои. Это первый наш опыт, и мы как-то теряемся, видно, как пацаны начинают теряться, как мы теряемся. Стараемся в каких-то моментах что-то делать, но это, кажется, так сложно, когда ты ничего не знаешь. Это пугает. Аяна, осы уақытқа дейін асарға барып көрдің бе? Ешқашан. Бүгін алғашқы рет. Бүгін өмірімде алғашқы рет. Бүгін ойламадым. Шықтасам да түсіме кірмес еді бұндай дүние. Ал жағын сындыру білесің ба? Жағынан қалай? Жақсы сындыру керек дейме не? Ау, иә, сындыру. Ондай да бар ма? Иә, әрине. Табаққа тартқан кезде жағын сындырып береді. Солай ма? Мен білмейді екенмін, шыны керек. Жоба барысында заман достар және төңкер командасы арасында бәсекелестік қыза түсіп, командалық рух қалыптасты. Сайыс болған соң әр қатысушы өз командасы үшін түрлі эмоцияға берілді. Әрбір тапсырманы орындау барысында арагідік болса да түсініспеушілік туындап, жанжалдасып қалды. Аяна, батырғысың ғой, ойындашы. Ерзатқа лақтырғанымды мойындаймын, ойындап. Өтініш жеңе білетін адам жеңіледі білу керек, қойындаш болды. Айғайлама. Не қарсылығым жоқ, сендерді кеше осыған кезде біз деген возмущать келеміз, қойындаш болды. Орныңа тұршы, Марселен, тұра не ходи. Тоже не согласна, окей. Сұрама, мен өзім білем бар ғой, өзім білем бар ғой. Мен өзім білем бар ғой. Ажат, ағарай алшы. Басты кетірме, болды. Кеше көрсетсін, бүгін көрсетсін. Сен тұрсын. Не өзіңге? Марселе, қойғаш? Ана, мына атқа бермейсің, мәсін. Есі бар ғой. Жігіттер. Болды. Тыныш қапты. Болды, жақындама. Жаман қарап тұрсың ғой маған тек, Жоқ, жұмыс жасаса шен бірдеңесі. Мен жасап тұрмын ғой. Не, қарап тұр дейсің ба? Жоқ, сен қарап тұр дейсің ба? Ұят емес пе, қыздарға сөйтіп қойған? Қайырып тұрған адам құсап қарап тұрсың. Жоқ, қыздарға сөйтіп қойған ұят емес пе? Жоқ, сен маған андай ғой. Бір білмеймін, бір тоқалдан туылған адам құсап қарап тұрсың. Не дейсің? Мен бір тоқалдан туылған адам құсап қарап тұрсың. Мен саған тоқалдан туылдым деп айттым ба не? Неғып қарап тұрсың деймін. Қараймын, өзім білем кімге қарайтын. Онда жұмыс істесейші лучше. Жұмыс істе, демеші маған мыңқылдай бермеш бар ғой. Жігіттер, сабыр. Жай, ішін жүрші, сөйлесейікші. Олжас, жігіттерді сабырға шақырасың ау деймін. Жігіттер, болды. Жігіттер, тыныш. Болды, жігіттер, көмектесін. Тоқтатыңдар. Ескертіңді жері төс. Мен кім кінәлі деп сұрап тұрған жоқ, мен барлықтарыңа берген. Зачем ты это сделала? Зачем мне тортик сделать? Зачем ты это сделала? Ой. Сабыр. Уйдите, блин.
Алайда бәрібір достық жеңді. Жеңіске жету жолында эмоциялық сезімге ерік берген қос команда мүшелері ашуды ақылға жеңдіріп, татуласты да бір-бірімен дос боп қалды. Dostlar kayda, dönken dostlar kayda, толқын апай телефоным қайда екен? Please try again or call later. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік. Сіздер әлемнің түкпір-түкпіріне тарайтын Қазақ ТВ арнасынан байланыс аясынан тыс жерде атты реалити шоуды тамашалап отырсыздар. Киіз үй бір шегесіз жиналып, бір шегесіз құрылатын, қыста жылы, жазда салқын, көшіп қонуға ыңғайлы қазақ халқының ноу-хауы қазіргі тілімен айтқанда. Сіздерге киіз үйді қалай тігуді білетін үлкен кісілер көмектеседі. Олай болса, бүгінгі сайысқа төрелік ететін қазылар алқасымен таныстырып өтейік. Реалити шоу барысында әрбір сайысқа бағыт бағдар беріп отыратын, баға қоятын әділ қазылар шақырылды. Олар ауыл тұрғындарының арасынан таңдап алынды. Сондай-ақ жобаға танымал өнер жұлдыздары мен атақты блогерлер баға беруге келді. Алайда жоба барысында олардың шығарған шешімдеріне риза болмай, өз пікірлерін өткір айтқан қатысушылар да болды. Сондықтан да бұл жердегі ұпайға біз өзіміздің біраз кішігірім наразылығымыз білдірсек, негізі жалпы екі команда бірдей өнер көрсетті деп ойлаймын жалпы. Егер әділ қазылардың пікірі сіздерге керек болмаса, онда біз сол жақтан атартып неге келдік қаладан? Өздеріңіз өнерлеріңізді бір-біріңізге көрсетіп, достық жасасын деп отыра бермедіңіздер ме? Бізді не үшін шақырдыңыздар? Әдеттегідей жеңімпаз топқа 1 сағатқа телефондарыңызды береміз. Алып қойыңыздар. Жоқ, қалай екен ол? Онда қалайсың? Илай болған жоқ оларда. Тез. Оларда илай болған жоқ. Қалай болады екен? Қарынды ашқан жоқ уақытында. Қарынды ашқан жоқ. Не үшін тырмыстық сонда? У меня телефон сел. Неге түсірілім алаңнан кетіп қалай жұмыс істемейді? 1 сағат тоқтамай жұмыс істедім мен. Бір демалғанда жоқпын, былай деп демалған жоқпын, 4 қойып қойды. Ол вообще это әділсіздік мә. Сан жағынан да біз осы тұрмыз да, ал бізде тек қана бірлік жоқ деп алып тұрса, біз жылап жасаймыз да, бір-бірімізге қырылып жасаймыз да. Біздің жасымызбен үй тұрғызбайды ғой, дұрыс па? Біздің айғайымызбен үй тұрғызбайды. Сапаның санына қарағанда сендер неге алтауларың бірге болып жүрсіңдер? Неге алтауы бірге? Неге командаға бөліп қойды сендерді? Дегенмен сайыстың аты сайыс болғандықтан, оларға әділ қазы мүшелерінің бағасына келісуден басқа амалдары қалмайды. Бағдарламамызды қорытындылайық. Не болып кетті бұл? Базарда тұрған жоқсыңды. Сайыс болған соң жеңіс пен жеңіліс қатар жүреді. Салтанат, егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біз бағдарламамызды аяқтап болғаннан кейін, не үшін сіздерге жеңіс берілмегенін аяқтағаннан кейін не қыламыз, оны обсуждать. Аяқтап алайықшы. Мысалы, оның бары әділ қазыларда әлі осында сұрақтарыңыз болса, сол кісілерге барып қойсаңыздар болады. Неге ұпайларыңыз аз болды, олар сіздерге түсіндіріп береді. Тиесілі бағаларыңызды алдыңыздар ма? Соған көне білу керек, қыздар, жігіттер. Қабылдайық соны. Жақсы. Әр команданың өз жанкүйері, өз көрермені бар екені анық. Олай болса, қай команданың оза шабатынын, қай команданың бағы жанатынын жоба соңына қарай білетін боламыз. Бір, екі, үш, бір, екі, бір, төрт, бес, екі, жеті, сегіз, тоғыз, Қос киіз үйге орналасқан жоба қатысушылары тапсырмалардан тыс кезде уақыттарын көңілді өткізді. Жалындаған жастар ұлттық ойындар ойнап, өзара айтыс, күрес ұйымдастырды.
құрметті осы айтысқа жиналған қауым. Ой болса бізде бүгін айтыс болайын деп жатыр, білесіздер ғой. Бізде 10 жақ қапталда айтысатын Диана қарындасымызда Марселдің барабанымен ортаға шақырамыз. Ал кет! Келесі ақынымызды шақырайық. Орталарыңызда Қабдол. Ай, ассалаумағалейкум, ұлы дала. Рың-тың-тың. Сәлем беріп келіп қалдым алдарыңа. Айтысқа әріптесім шақырған соң қалыспаймын, бермеймін. Мен жай ғана. Ай, өзің бір жүрек жұтқан бала екенсің. Мен де бір дара қызбын, жеңіліп қалма. Уши тұра берші. Кеш бақ кеткен. Ассалаумағалейкум, ауылдастар. Теледидар артындағы кәрі жастар. Сіздермен де амандасып қояйыншы. Төңкеріспен самый любимый заман достар. Алтыбақан теуіп спортпен де шұғылданды, атқа мініп серуендеді, бәрі бірге қосыла ән шырқап, қазақтың халық әндерін үйренді. Аралап талай жердің дәмін таттым, қосалы байдың көліде дабылы қақтым, гәкку гәгәгәгәй. Айта алмай гәккуімді ешбір адам, маймаңдап қоңыр қаздай дабылы қақтым, гәкку гәгәгәгәй. Гәкку гәй, гәкку гәкку гәгәгәгәкку гәгәгәй. Бір-бірін қалжыңмен қағытты. Арасында махаббат сезіміне ерік бергендер де табылды. Жоба қатысушылары Ерзат пен Аягөздің арасында сезім оты тұтанғандай болды. Бұл қырағы көз басқа қатысушылардың назарынан тыс қалған жоқ. Не қалмайсың мен артынан? Білмеймесің, құрған қоя алмайсың? Қоя алам. Осы жоба барысында көрермендеріміз де, қатысушылар да, біз де Аягөз екеуіңді жұп ретінде көргіміз келді. Жұп сияқты болғандайсыңдар. Араларыңда шынайы сезім бар ма? Соны айтшы. Жалпы, сол нүктесін қояйын онда. Аягөз, нешінші жылысың? Мен ба? Алдында сен сұрапсың да мен сұрамадым ғой. Саған қызық емес болған ба онда? Енді қызық болып отыр ғой, сұрап отыр ғой. 96 жылғы, сен қай жылғысың? 95. Қабаттың құдірет күшін әлдейлі, екі жастың табыстырған жүрегі, жастық жалын ашылғанмен доспыз, бақыт сыйлап ұсыныпты гүлдері, той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, шат күліңдер, салайық би-билейік, би-билейік, шарықтасы шат күндер. Ерзат. Осылайша, бұрын бар уақытын әлеуметтік желіге жұмсайтын жастар, бос уақытты басқаша да тиімді өткізуге болатынына көз жеткізді. Хош Панамера, море Пагарена, что за манера танцует Макарена. Ахау жаным айдай, құрдастарым қайдай, осындайда өлең айтып жадыратшы жайды. Ахау жаным айдай, құрдастарым қайдай, осындайда өлең айтып жадыратшы жандай. Ахау жаным айдай, құрдастарым қайдай, осындайда өлең айтып жадыратшы.
Болды. The call person not reached. Please try again or call later. Енді ойын шарттарымен толығырақ таныстырайық. Қатысушылардың бәрі қаланың ақ саусақтары, 1 секунд телефонсыз қалмайтын жаңа заман адамдары. Алайда өздерін сынап көрмекке аламанға келіп отыр. Бұл жердің заңы қатты. Қайта телефон тінтіп ойын бөліне берсе, ауылда іс бітпейді. Сондықтан алдымен қатысушылардың ұялы телефондарын жинап аламыз. Бізді үйдегілерге звондаймаймыз ба, сонда? Жоқ. Естеріңізге сала кетсек, жобамыздың шартына сәйкес шығармашылық топ қатысушылардың ұялы телефондарын жинап алған болатын. Тек сайыста жеңіске жеткен команда мүшелеріне ғана ынталандыру ретінде 1 сағатқа телефондары қайтарылып беріледі. Реалити шоу барысында оларға телефондары мүлде берілген жоқ. Интернетсіз, әлеуметтік желілерсіз өмір сүре алмайтын қала жастары жоба аяқталғанша телефонсыз өмір сүріп көрді. Әлеуметтік желісіз өмір сүруге дағдыланды. Мен телефонмен сөйлесіп жатқан жоқпын, себебі ешкімге хабарласым кеп жатқан жоқ. Бұл бағдарламаға кеп телефонсыз өмір сүруді үйрендік. Дегенмен телефондары қолдарына тиген жеңімпаз команда мүшелері ата-аналарымен сөйлесіп бола салысымен әлеуметтік желіге кіріп, парақшаларына пост салуға асықты. Сәлем достар, құрбы құрдастар, көңіл күйлеріңіз қалай? Менде керемет. Әрине енді шаршап тұрмын, сонда да біз бүгін үлкен іс жасадық. Бұл программаға өте алғысым шексіз. Қараңыздаршы, міне мынандай кішкентай аз-маз енді жарақаттар алып жатырмыз. Ну, есесіне бұл сауабыз. Салып қояйық. Бір подписчиктеріміз қуанып қалсын. Бірі жұмыстың ауыр екендігін айтып, анасына шағымданып, көз жасын сығып алса, енді бірі телефонның қуаты отырып қалғандықтан ешкіммен сөйлесе алмай ыза болды. Осы жерде байланыс жоқ, сондықтан туысқандарымызға, достарымызға звондамай жатырмыз. А у меня телефон сел. Менде де сет жоқ. Телефонымның қуаты бітіп қалыпты, өкінішке орай. Сондықтан да өзімен өзім отырмын. Мама, сәлем. Тіпті телефонын межелі уақытта қайтарып бергісі келмей, қашқандары да болды. Ол үшін Төнкер командасының мүшесі Гүлмира жазаға тартылды. Гүлмира, телефоныңда кел. Құрметті қатысушылар, тыңдаңыздар. Бүгін Гүлмираға телефонын бермейміз. Неге? Не болды? Себебі кеше біз телефондарын берген кезде 1 сағатқа Гүлмира уақытында қайтарған жоқ. Заң бәріне бірдей. 1 сағат уақыт берілді. Сен бұл заңға бағынбадың. Сондықтан біз бүгін сені жазалаймыз. Телефонсыз қаласың. Жарайды, 2-3 ақ мен кешіктіріп бердім кеше. Себебін айтайын мен не үшін? ТикТокқа видео салатқым. Сол ана загруз етем дегенше сол 2-3 минут өтіп кетті, сол ғана. Жарайды, 1 сағат бермей қойыңыз, хотя жарты сағатқа бермейсіздер ме? Жоба қатысушылар арасында ана тілін білмей өскен жастар да болды. Жанбота Қойлыбаева мен Жеңіс Мақашевтың жобаға келудегі мақсаты қазақ тілін үйрену болатын. Сосын жарамыз тағы да дайында. Мына барлығын еқті кішкентай. Сергей, давай ты со мной на русском можешь пока разговаривать? А то мне и так стыдно здесь. Үйренем дедің ғой. Сен на русском деп, егер мен саған орысша сөйлейтін болсам, үйрене алмайсың. Балалармен желательно қазақша жауап беріп тұр. Түсіндің ба? Ну, стараюсь, блин. Қазақша жауап беретін болсаң, сол кезде ғана андай ойыңда сенің орысша болып кеткен ғой. Ойды ауыстыру керек, қазақша ойлану керек. Аталмыш жоба олардың өз ана тіліне деген сүйіспеншілігін оятып, намыстарын қайрады. Реалити шоуда қазақи ортаға тап болған ол екеуі жоба барысында команда мүшелерімен біртіндеп қазақша сөйлесе бастады. Өз тіліңді білмей, өзге тілде сөйлеу қасірет дейді. Ал өз тіліңді біліп, өзге тілде сөйлеу ол қасиет дейді. Знаешь, что такое қасірет?
Что ты поняла из этого? Касрет. Ты же понимаешь, пожалуйста. Знать свой язык — это намного как честь, нежели знать чужой язык. Правильно? Ну, ты примерно поняла. Лабай орыс тілін үйреніңдер дегенде, өз тіліңнен жиреніңдер, өзіңді өзекке теуіп, өзгенің артынан сүйрелеңдер демеген екен. А что такое, как было, жирендер? Сонымен қатар жобамызға қазақ тілінде таза сөйлейтін өзге ұлт өкілдері Сергей Семыкиннің, Илай Дягилевтің және Марселен Каматенің қатысқаны көпшілікті сүйсіндірді. Бұл үшеуінің қазақ тіліне деген құрметі көпке үлгі бола алды. Мен қазақ тілін 2010 жылы меңгердім. Ол кезде мен әлі тойға шықпайтын. Таразда 8 жастан бері тұрамын. Менен ұлт сұраған кезде ешкім білмейтін қандай мен ұлтым. Мен ұлтым қазақ деп айтатын. Ешкім білмейді мен ұлтымды. Жоба қатысушыларынан бөлек өзге ұлт өкілдерінің де таза қазақша сөйлеп жүргенін көрген Жеңіс пен Жанботаның намыстары оянып, жоба соңына қарай қазақша сөйлеуді біршама үйренді. Өйткені осы жобаны мен өте ризамын. Мен көп сөз үйрендім. Өйткені мен ойымша олар көп сөз болады. Әзірге осы. Жап-жақсы сөйлеп отырсың, кәдімгідей сөйлем құрады. Бір ауыз сөзден емес, кәдімгідей ойын жеткізіп отыр қазақша. Қиналмаймын да, Балшықтарды айтсайшы. Балшық, үйреттің ғой, домбыра. Бәрекелді. Маған қазір өте ұнайды қазақ тілі. Как настроение? Менде бәрі жақсы. Ой, молодец. Заметили, я уже наконец начала разговаривать. Молодец. Бірақ осы жоба аяқталған соң сен қазақ тілін үйренуді тоқтатпайсың ғой? Жоқ, әрине тоқтатпаймын. Келесі кездескенімізде таза қазақша сөйлейсің деген үміттемін. Мен қазақтар бір мақалы бар ғой. Көш жүре түзеледі. Көш жүре түзеледі. Я действительно полюбил язык, я очень полюбил. Я полюбил Домбру, я полюбил всех людей, которые здесь присутствуют. Алкет. Ты как гитара держишь. Жалпы реалити-шоуды жүргізу екінің бірінің қолынан келетін оңай шаруа емес. Реалити-шоу жүргізушісі оның атмосферасын сезініп, шынайы әрекет ететін, қиыннан қиыстырып жол таба білетін, сөз саптауы мықты адам болғаны жөн. Жоба тізгінін ұстаған Олжас Әлжанов пен Алма Әлішева осы биіктен көріне білді. Олжастың ер жігітке тән сабырлы, байсалды қалпы қатысушыларға сенімдік сыйлады. Ол сөзге кеп қалған қатысушы жігіттерді сабырға шақырып, ағалық ақылын айтты. Бұл жоба мен үшін кәдімгі бір мықты тәжірибе болды. Неге десеңіздер, оған дейін мен реалити шоу шыны керек жүргізіп көрмедім. Көбісі көрермендердің мені актер ретінде таниды, енді жүргізуші ретінде де біледі, бірақ айтарлықтай бір реалити шоу жүргізіп, ондай бір тәжірибем жоқ. Сондықтан мен үшін бұл мықты бір жұмыс болды. Оған қоса сіздермен таныстым мінекей. Ал Алма реалити шоу барысында қалыптасқан жағдайды өз уысында ұстап, қатысушыларға бағыт-бағдар беріп отырды. Реалити шоудың өміріне сіңісіп, тапсырмаларды орындап жатқан әрбір қатысушымен сырласа білді. Командаға сенің қолдауың қажет. Егер де сен қазір қатыспайтын болсаң, көмектеспейтін болсаң, олар әрине үлгермейді. Сенің командаң жеңіліске ұшырайды. Саған реніш болады ғой сөз. Почему у вас вечно вот эти вот трения, конфликтные ситуации, Жанбота? Это не я ничего ей не делала. Все, хорошо, мы можем закончить программу? Мне, честно говоря, очень неудобно перед нашими членами жюри. Пришли две взрослые женщины. Мы пришли сюда с целью помочь. Сегодняшняя задача наша – помочь человеку достроить дом. Қабду? Ағаларымыздың алдында көмектесейік, міне біздің қатысушыларымыз, міне біздің көмегіміз, пайдамыз тисін деп келіп тұрмыз деп, жаңа ғана сіздерді кереметтей қылып әкелдік қой осы жерге.
Марселе, неге тұрсыңдар қарап? Мен қорқам. Мен аттан емес, атты оқытып аламын. Ер затты іске салып қоясыңдар да қарап тұрасыңдар, олай да болмайды ғой. Әділдік деген болу керек қой. Дегенмен, мінекей Қабдол қазір бірінші келе жатыр, ал сіздер екеуің бір қойға жабылып, жартысына да жеткен жоқсыңдар. Жоба қонақтарымен әділ қазылар мүшелерін сөзге тартып, сол арқылы қатысушыларға жөн сілтеп отырды. Жылағанды жұбатты, қуанғанмен бірге қуанды. Артта қалғандарды сөзбен қайрап қамшылады. Таразының екі басын тең ұстауға тырысқан Алма Әлішева өзінің тіл байлығы мол, тәжірибелі жүргізуші екенін көрсетті. Байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуын түсіру барысы да оңай болған жоқ. Бұл жағынан кадр сыртындағы шығармашылық топтың еңбегі ұшан теңіз. Аты айтып тұрғандай, реалити шоу шынайы өмірде болып жатқан жоба болғандықтан, шығармашылық топтың әрбір мүшесі бағдарламаның қызықты боп шығуына атсалысты. Қатысушылардың түрлі эмоциясын түсіріп алу, олардың әрбір әрекетін қалт жібермей дер кезінде таспалау ауызбіршілігі жарасқан шығармашылық топтың арқасында жүзеге асты. Шығармашылық топ енді тырысып жатыр. Күндіз-түні жұмыс жасап, күннің астына күйіп, кәдімгідей желдің өтінде тұрып жұмыс жасап жатырмыз. Көреміз. Өзімде уайым дейміз ба, қобалжу басым. Шыны керек, бұл командный жұмыс, бір продюсердің жұмысы емес, сондықтан да шығармашылық топтың ұйымшылдығына, бірлігіне, творчестволық жаңағы талпынысына көп дүние байланысты. Кадр сыртындағы қызығы мен шыжығы мол жұмысты техникалық, шығармашылық топ сынды қаншамадан тындырып жатты. Кадрға ілінбей қалған талай қызықтар болды. Оларда қай команда жеңіске жетер екен деп қатысушылармен бірге қобалжып, ыстық суығына бірге күйді. Әрбір команда жанашырларының үмітін ақтау үшін, көрермендерінің көңілінен шығу үшін, ұйқысыз түндер мен мазасыз күндерді басынан өткізуіне тура келді. Нәтижесінде осындай қызықты әрі көрермендер көңіліне шыққан реалити шоу өмірге келді. Жалпы біткеніне қимастықпен де қараймын, себебі бауыр басып қалдық. Бірақ та енді әр нәрсенің жақсы басталуы да, аяқталуы да маңызды. Сондықтан біз дайындалып жатырмыз. Қазіргі сәтте шығармашылық топ ең соңғы бағдарламаға аса ыждахаттылықпен дайындалуда. Киіз үйдің алдына сахна орнатылып, жоба қонақтары мен қатысушыларына орын сайланды. Алда оза шауып мәреге бұрын жеткен жеңімпаз команданы шығармашылық топтың марапаты мен бағалы сыйлығы күтіп тұр. Келесі бағдарламада жеңімпаз команда анықталып, марапаттау салтанаты өтетін болғандықтан, шығармашылық топ сол салтанатты сәтті лайықты дәрежеде өткізу үшін барын салуда. Девочки, вот интересно, а кім жеңеді бізде? Маған да қызық. Бұл күнді қос команда мүшелері де асыға күтуде. Жоба басталғаннан бері қатысушылар арасында реалити шоу ән ұранын жазу идеясы туындаған болатын. Олар осы арқылы жобамызға ризашылық білдіріп, алғыс айтқылары келді. Осы идеяны жүзеге асырмақ болған жоба қатысушылары әнші Салтанат Құдайбергенова ән ұранның сөзін, ал сазгер Диана Исмаил мен әнші Ерзат Рамазанов әнін жазуға жұмыла кірісіп, нәтижесінде реалити шоу ән ұраны өмірге келді. Барлығын бөліп алдық. Бұл жерде кішкене барлығында еңбегі бар да, шыны керек. Бөліп жаруға болмайды. Енді сөзін өзім жазсам да, бәрі бір-бірімізге шабыт беру арқылы бәріміз себепкер болдық. Сондықтан мен тек қана оны мен жаздым деп те айта алмаймын, себебі ол жақта барлығымыз еңбегіміз бар. Енді бірінен айтайын. Рэпті айтып жүрейін, я? Бұнда жоқ білде Wi-Fi, инсталемге кір алмай, ешкіммен сөйлес алмай, қолдан бәрге рет алмай деген жері бар. Тапсырмалардан тыс уақытта қос команда мүшелері ән ұранды пысықтап, арагідік дайындалып жүрді. Жобаны қорытындылайтын соңғы концерт алдында бәрі бірге репетиция жасады. Жоба қатысушыларының шынайы ықыласымен өмірге келген бұл ән ұранның қаншалықты сәтті шыққанын алдағы бағдарламамыздан тамашалап, өздеріңіз баға беретін боласыздар. Келік біз қаладан, түрлі өнер саладан,
қосылып басыма сөр. Басқа аккорд алып. екі ақ аккорд ойнайсың сол жерде мажор стоп и кетеді тағы и байланыс аясынан тыс жерде Please try again or call later. Байланыс аясынан тыс жерде реалити шоуының басты мақсаты көпшілік қауымға ұлттық құндылықтарымызды насихаттай отырып, қазақи болмысымызды сіңіру. Бабадан балаға мирас болып, замана көшімен жалғасып келе жатқан салт дәстүрімізді өскелең ұрпаққа таныстыру. Шығармашылық мақсатымыз орындалып, игілікті ісіміз көрерменнің көңілінен шықса, нұр үстіне нұр болар еді.